Саламатсыздар ма, құрметті студенттер? Бүгін біз сабағымызда розничный налог туралы, яғни бөлшек салық режимі туралы айтатын боламыз. Яғни бұл режимда упрощенный, общеустановленный режим сияқты, яғни жеңілдетілген жалпы салықтық режим сияқты, бұл да бір режимнің бір түрі. Яғни көбісі біле бермейтін, розничный налог деген режим. Сол туралы айтатын болсақ. Бөлшек салық, яғни розничный налог салық кодексінде тұрақты салық режим ретінде бекітілген. Жылдық айналымы 600 мың айлық есептік көрсеткіштен асып кетпеу керек. Яғни 600 мың МРП-дан. Есептеп көрейік, калькуляторге салып, қанша болады екен? Мысалы, 600 мың көбейтеміз. 2024 жылы 1 МРП-мыз 3692 теңге болса, сонда 600 мың МРП-мыз бізде 2 миллиард 215 миллион 200 мың теңгеден сіздің табысыңыз асып кетпеу керек деген бұл ненің бір түрі, ограниченің бір түрі. Сіздің яғни жылдық табысыңыз 2 миллиард 215 миллион 200 мың теңгеден асып кетпеу керек деген шарты бар екен. Сонымен қатар салық ставкасы жеке тұлғаларға сатылған кезде 4% және заңды тұлғаларға 8% мөлшерінде ұсынылады. Яғни бұл не деген сөз? Егер сіз тек қана физлицолармен ғана жұмыс жасайтын болсаңыз, яғни частное лицо дейді, жай ғана адамдармен жұмыс жасап, яғни соларға ғана тауар сатып, немесе соларға ғана қызмет көрсететін болсаңыз, онда сіз салықты 4% төлейсіз. Ал енді заңды тұлғалар дейді, яғни бұл жерде кәсіпорындармен жұмыс жасайтын болсаңыз, яғни организациялармен жұмыс жасайтын болсаңыз, онда 8% салық төлейсіз. Бұл салық режимін 200-ден аспайтын жалдамалы жұмысшылары бар кәсіпорындар қолдана алады дейді. Яғни бұл не деген сөз? Яғни сізге мынандай шарт қойып тұр, 200 жұмысшыдан артық жұмыс ала алмайсың деген сияқты. Яғни 200 сотрудниктен басқа сотрудник ала алмайды екенсіз. Компания Қазақстанның барлық қалаларында сауда жасай алады дейді. Түсінікті, яғни Қазақстанның барлық қалаларында сауда жасай аласыз бұндай режиммен. Табыс салығы жұмысшылардың жалақысын шегергендегі айналымнан есептеледі дейді. Яғни бұл не деген сөз? Сіз салық төлейтін кезде жұмысшылардың еңбек ақысының шығындарын өзіңіздің табысыңыздан азайту арқылы, содан қалған табыстан салық төлесе 4% немесе 8% деген сияқты. Табыс салығы, яғни ол жеке табыс салығы болады, егер жеке кәсіпкерлер үшін болса, немесе корпоратив табыс салығы дейді. Яғни ол нелер үшін, жауапкершілігі шектеулі серіктестер үшін көбіне корпоратив табыс салығы төленеді. Сол табыс салығы қызметкерлердің жалақысын шегергендегі компания айналымының 4% және 8% ставкалары бойынша есептеледі дейді. Жаңа айтқанымыздай. Оны санау үшін келесі әрекеттерді орындау керек дейді. Қандай әрекеттер бар екен? Енді есептейміз. Ол үшін 90-дық деректерді аламыз. Яғни бұл розничный налог режимінде жұмыс жасайтын болсаңыз, сіз әр квартал сайын төлейсіз салықты. Яғни квартальный төлейсіз, 3 ай сайын. Бір мысалды алайық. Айналым, яғни біздің айналымымыз 10 миллион теңге болды дейік. Яғни бір кварталда біздің табысымыз 10 миллион теңге, еңбек ақыға кеткен шығындарымыз 2 миллион теңге. Енді осының 4% ставка немесе 8% ставка болса, қалай есептеледі, соны көреміз. Айналымды сатылым кімге жасалғанына байланысты 2-ке бөлеміз. Яғни шегерімдерді қолданбайтын жеке тұлғаларға, жеке кәсіпкерлік және жауапкершілігі шектеулі серіктестіктерге 4% дейді. Яғни бұл не деген сөз? Яғни сіз қалай, бұл не деген сөз? Егер сіздің жаңағындай кәсіпорныңыз ИП немесе ТО болса, егер сіз тек физлицолармен ғана жұмыс жасайтын болсаңыз, яғни ешқандай кәсіпорындармен жұмыс жасамайсыз, яғни сізде ешқандай шығындарыңыз жоқ, азайтатын, онда 4% болады. Ал 8% ставка деген шегерімдерді қолданатын және электронды шот фактура үзінді көшірмесін талап ететін жалпыға бірдей белгіленген режимдегі жеке кәсіпкер және заңды тұлғаларға дейді. Бұл не деген сөз? Яғни егер сіз ИП-лармен, яғни ИП немесе ТО болсаңыз, және де сол ИП ТО сияқты кәсіпорындармен жұмыс жасайтын болсаңыз, яғни олармен жұмыс жасайтын болсаңыз, олар сізден міндетті түрде электронды шот фактура талап етеді.
яғни солармен жұмыс жасап электронды шот фактура жіберіп немесе олар сізге жіберіп солай жұмыс жасайтын болсаңыз, онда 8% деп тұр, салықтың ставкасы төлейсіз. Ары қарай жалғастырамыз. Так, бөлшектердің әрқайсысы айналымның қанша бөлігін құрайтынын есептеңіз дейді. Яғни бұл не деген сөз? Мысалы 10 миллионның 6 миллионы жағындай сізде 4%-ға кететін болса, 4 миллионы 8%-ық режим деп алатын болсақ, мысалға 6 миллион бөлшектердің әрқайсының қанша бөлігін құрайтынын есептей аламыз. 6 миллион 100% деп алатын болсақ, бізде барлығы 10 миллион теңге еді. Онда 10 миллион теңге бөлсек, 6 миллион 10 миллион теңгенің 60% болады. Ал егер 4 миллион болатын болса, оны да 100% көбейтеміз, өйткені ол 100%, және де 10 миллионға бөлеміз. Сол кезде 10 миллион теңгенің 4 миллион теңге 40% болып есептеледі. Жалақының қанша сомасы осы үлестерге сәйкес келетін есептеңіз. Екеуінде де 2 миллионнан еңбек ақы болатын болса, соны шығынын анықтаймыз. 2 миллион теңге, бұл жаңағы 6 миллион теңге бізде 60% болды. Сонда 2 миллион теңгені 60% көбейтсек, 1 миллион 200 мың теңге болды. Яғни жалақының қанша сомасы осы үлестерге сәйкес келетін есептеп жатырық. Яғни 2 миллион теңгені 2 неге бөліп жатырық үлестерге. Сонда 60% 6 миллион үшін 2 миллион 200 мың теңге болады. Ал енді 2 миллионды 40% көбейтсек 800 мың теңге. Сонда 2 миллионның 200 мың теңгесі жаңа 6 миллион теңге, яғни 4%-ық үлеске кететін болса, 800 мың теңге жаңа 8%-ық үлеске кетеді. Ары қарай жалғастырамыз. Айналым бөліктерінің әрқайсысы үшін табыс салығын есептейміз. Енді есептейміз. 6 миллион теңге табысымыз бар бізде 4%-да. Бізде оның шығыны, еңбек ақының шығыны 1 200 мың болды. Соны алып тастаймыз. Табыстан шығында сонда алып тастайтын болсақ 4 миллион 800 мың теңге болады. Және де сол 4 миллион 800 мың теңгенің 4%-ы 192 мың теңге болды. Бұған төлейтін салық. Енді 4 миллион есептейміз. 4 миллионның табысымыз 4 миллион, оның еңбек ақысының шығыны 800 мың теңге. Сонда 4 миллион теңгеден 800 мың теңгені алып тастаймыз. 3 миллион 200 мың теңге қалады. Оның 8% үшін 256 мың теңге салық төлейтін боламыз. Сіздерге салық қалай есептеледі, қалай төленеді, сол түсінікті болды деп ойлаймын. Сіз екі соманы қосып, табыс салығын бір немесе екі төлеммен төлей аласыз. Әрқайсысы үшін бөлек. Яғни екеуін қосып 192 мың теңгеге қосам 192 мың теңгеге қосамыз 256 мың теңгені. Так, 256 мың теңгені. Сонда сіз барлық үшін 448 мың теңге салық төлеп жатсыз. Мұны жаңағыдай Каспи Pay мобильді қосымшасында налогидің ішіне кіріп, ішінде все налогиге кіріп төлесеңіз болады. Егер төлем сағат 9 бен 18:00-ге дейін жасалса, сома жұмыс күннің соңына дейін түседі. Сіздің төлеген салығыңыз. Ал егер сіз салықта төлемді сағат кешкі 18:00-ден кейін жіберілген төлемдер келесі жұмыс күні есептеледі. Екен жұмыс күні аяқталады. Келесі сабағымызды ары қарай келесі видео сабақта жалғастырамыз.